Нигерияның Кану қаласында колледжге шабуыл жасалып, 15 адам қаза тапты, 35-і жараланған. Рейтер агенттігінің мәліметіне қарағанда, оқу орнына баса көктеп кірген қарулы топ ғимаратта жарылыс ұйымдастырып, студенттерге оқ атқан. Ал оқиға орнына жеткен полиция қызметкерлері екі шабуылшыны мерт қылды. Әзірге қанды қылмысты ешкім мойнына алған жоқ. Дегенмен болжамдарға қарағанда, бұл қастандыққа елде жиі шабуылдар ұйымдастырып жүрген радикалды Боко Харам ұйымы жауапты болуы мүмкін.